Тұрмыстық зорлық-зомбылық қоғамды алаңдатып отырған мәселенің бірі жыл басынан бері осы факты бойынша 40-қа жуық әйел арыз шағым білдірген. Мұндай жағдайда не істеу керек және кімнен көмек сұрауға болады? Тілші толықтырады. Жыл басынан бері 45 әйел тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша полиция бөліміне қоңырау шалған. Қазір олар дағдарыс орталығына орналастырылған. Үйдегі кикілжің үлкен мәселеге ұласқан жағдайда бірден 102 немесе 150 сенім телефонына қоңырау шалу керек, дейді мамандар. Бүгін өткен акцияда осы туралы айтылып, әйелдерге маңызды кеңес берілді. Жаднама парақшалары да таратылды. Ағымдағы жылдың 13 сәуір мен 15 сәуір аралығында облыс аумағында үйдегі зорлықты тоқтат атты бізге акция жүргізіліп жатыр. Бұл акцияның негізгі мақсаты тұрмыстық ахуалды көтеру, әйел азаматшаларды және тұрмыстық жағдайға осындай тап болған зорлық-зомбылық көрген жандармен жұмыс жасау, оның ішінде оларды ақпараттандыру, өз құқықтарын түсіндіру. Отбасылық жағдайы қиындап, жолдастан зәбір көріп жүрген әйелдер үшін арнайы дағдарыс орталықтары жұмыс істейді. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы бөлім ашылған күннен бастап 326 адам қабылданған. Оның ішінде 152-сі әйел болса, қалғаны балалар. Қазіргі таңда осындай орталықтың ашылғаны менің ойымша дұрыс деп ойлаймын. Себебі әйел адамдар енді қазақи тәрбиеге өзін салып, ұят болады мен отырады ғой. Қазіргі таңда олар енді арғарата енді балаларында қорғап, өздерінде қорғап, арғарата өмірге деген талпыныстарын аша біледі. Ал биыл дағдарыс орталығына 38 адам орналастырылған, оның 27-сі бала. Салтанат Сәдуақас, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.